9-ші желтоқсан Біріккен ұлттар ұйымының бастамасымен сыбайлас жемқорлықпен күрестің халықаралық күні ретінде аталып өтеді. Осыған орай Орал қаласында кесапатпен күреске шақыратын байқаулар ұйымдастырылып, үздік деп танылғандар марапатталды. Толығырақ тілші әңгімесінде. Елімізде арнайы қабылданған стратегияның нәтижесінде сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы кең көлемді шаралар өз жемісін бере бастады. Мұны әлеуметтік сауалнамалар мен халықаралық сарапшылар да растауда. Стратегияны жүзеге асыру үшін үкіметтік емес ұйымдар, қоғам белсенділері кеңінен тартылды. Жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, білім берумен ұштастырылып, мектеп, колледж, университет қабырғаларында арнайы дәрістер ұйымдастырылып жүр. Жыл қорытындысына арналған шараның Махамбет Өтемісұлы атындағы жоғарғы оқу орнында өткізілуінің бір мәнісі осы. Біздің мақсатымыз әр адамның санасын өзгерту. Өйткені саналы бар жерде, әдебі бар жерде, құқықтық білімі бар жерде бұндай жемқорлық сияқты кеселдер болмайды. Өткен жылдан бері парасыз болашаққа бірге ұранымен мобильді топтар жұмыс жасайды. Топтардың құрамында мәдениет қайраткерлері, спортшылар, кәсіподақ өкілдері, құқық қорғау мекемелерінің қызметкерлері бар. Бұл орайда Нұр Отан партиясы мүшелері де сүбелі үлес қосып, түрлі шаралардың басқасында жүр. Республикалық конкурс жарияланды, арыңда таза ұста тақырыбында. Бұл енді конкурстың негізгі мақсаты, бұл қоғамымызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, сыбайлас жемқорлыққа нөлдік төзімділікті қалыптастыру бағытында жасалған. Ағымдағы жылдың наурыз айынан «Адал жол» сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес марафоны басталып, өңірдегі барлық 12 ауданда және Орал қаласында ұйымдастырылды. Марафон аясында кездесулер, спорттық және мәдени шаралар өткізіліп, алыс жақын шағын елді мекендер де қамтылды. Осы аталым бойынша Ақжайық, Теректі және Қазталып аудандары үздік ұйымдастырушы ретінде марапатқа ие болды. Барлық өткізген шаралардың бір мақсат қойылды. Ол болашақта өзіміздің қоғамымызды сыбайлас жемқорлықсыз қоғам құруға жұмылдыру. Әсіресе жастарымызға бүгінгі қоғамда атқарылып жатқан, мемлекетімізбен атқарылып жатқан жұмыстардың тиімділігін анықтап көрсете отырып, мемлекеттік қызметтердің көрсетілуін ашықтығын, сапалылығын көтеруге бағытталған айқын шаралар ұйымдастырылды. Бұл жетістіктерге азаматтық қоғам институттары мен бұқаралық ақпарат құралдарының белсенділігінің нәтижесінде қол жетіп отыр. Марапатқа ие болғандардың алдыңғы қатарында Ақжайық телеарнасы да бар екендігін мақтанышпен айтамыз. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні жасалып жатқан іс-шаралар жемқорлықты жоюға зор әсерін тигізіп отыр. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.